қытайда балалар арасында белгісіз пневмония өршіп тұр бұған дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы да алаңдаулы респираторлық ауруды жұқтырғандар артқандықтан аталған ұйым дертке қатысты нақты мәлімет беруді сұрайды ал қытай билігі бұған тұмау пневмония сияқты бергілі патогендердің айналмалы себеп дегенді алға тартып отыр толығырақ сюжеттен білейік әлемдік басылымдар қытай ауруханаларының балаға толғанын жарыса жазып жатыр жаһан жұртын алаң қылған ауру әсіресе ел астанасы бейжіңде кеңеттек алған ал дүниежүзілік сақтау ұйымы қытай үкіметінен дереу дертке қарсы шара қодануды талап етті өкініштісі әзірге кеселдің нақты сипаты мен респираторлық инфекциялық байланысы белгісіз ал корея халықтық демократиялық республикасы жер орбитасына сәтті ұшырылған барлау жерсерігі бар зымыран тасығышы солтүстік кореяның ең үлкен жеңісі екенін мәлімдет. бірақ еуропалық одақ солтүстік кореяның бол әрекетін қатаң айыптауда оған себеп әскери барлау спутнигіне біріккен ұлттар үйімнің санкциялары бойынша пайдалануға тыйым салынған баллистикалық зымыран технологиясының қолдануы еуропаға бет алған мигранттардың көбеюімен қатар заңсыз көші қон жолында құрбан болғандар саны артқан Био жер орта теңізінде кем дегенде 2480 мигрант қаза тапты немесе із жоғалып кетті дейді халықаралық көші қон ұйымының жаңартылған баяндамасында айта кетейін әлемде шетел асамын деп хабарсыз кеткендердің көптігіне байланысты 2014- жылы жоғалған мигранттарды бақылау жүйесі іске қосылған еді ал франция 2024 жылғы олимпиада ойындары қарсаңында бұрын соңды болмаған қауіпсіздік шараларын қабылдайды париждің әскери губернатор генерал кристоф абаттың айтуынша әлемдегі басты спорттық шара кезінде он мыңнан аса француз сарбазы қоғамдық тәртіпті қорғауға жұмылдырылады парижде өтетін жазғы олимпиада ойындарына биыл мамырдан бастап жеті миллионнан астам билет сатылған халықаралық олимпиада ойындарының ресми өкілдерінің мәліметінше сатылымда тағы 3 миллиондай билет бар дүниежүзілік дода келер жылдың 26 -нші шілдесі мен он бірінші тамызы аралығында өтеді